Төртінші дәріс, тақырыбы Ньютон теоремасы. Дәріс жоспары мынадай сұрақтардан тұрады. Эйлердің сығылмайтын сұйықтыққа арналған үзілісіздік теңдеуі, фазалық көлемнің сақталуы жайындағы Льювилл теоремасын қорыту, Льювилл теоремасының салдары. Фазалық кеңістіктің қасиеттерін Льювилл теоремасы негізінде түсіндіруге болады екен. Бұл теорема статистикалық механика пайда болғанға дейін, одан бұрынырақ гидродинамиканың мәселелерін зерттеу кезінде тұжырымдалған. Енді уақыттың қандай да бір сәтіндегі фазалық кеңістіктің д-гамма көлемінде ро д-гамма жүйе бар деп есептейік. Мұндағы ро деп отырған фазалық кеңістіктің тығыздығы. Тепе-теңдік шартында фазалық кеңістіктегі нүктелердің жалпы саны тұрақты болса, онда бір элементтегі жүйелер санының уақыт бойынша өзгерісі басқа элементтегі жүйе санының өзгерісімен теңесетіндіктен фазалық көлемдегі гибстің ансамбльдер жүйелерінің үлестірілу тығыздығын Эйлердің сығылмайтын сұйықтыққа арналған үзіліссіздік теңдеуі арқылы өрнектеуімізге болады екен. Яғни Эйлердің теңдеуі қанағаттандыруы керек. Осы фазалық көлемде гибстің ансамбльдер жүйелерінің үлестірілу тығыздығын. Олай болса, 2-6 бірінші өрнекте Эйлердің үзіліссіздік теңдеуі берілген жалпы формасы. Мұнда У, омега, В деп отырған жылдамдықтардың құраушыларын береді. Фазалық кеңістіктің элементарды гамма көлемін толтыратын тығыздықтың ДТ уақыт бойынша өзгерісін біз фазалық көлемдегі элементтің осы уақыттағы жүйелер санының өзгерісіне тең болу керек деп аламыз. Егер жүйедегі барлық координаталар мен барлық импульстардың өзгеру жылдамдықтарын ескеретін болса, теңдікті мына түрде жазуға болады. Яғни мұнда Д, Ро, ДТ деп отырғанымыз уақыт бойынша тығыздықтың өзгерісі. Элементар көлемдегі уақыт бойынша тығыздықтың өзгеруін біз Q және P координаталарының, яғни Q нүкте бір жерде фазалық жалпылама жылдамдықты береді, P нүкте импульстің туындысы. Осы координаталардың дербес Q және P параметрлері бойынша дербес туындылары түрінде жазуымызға болады. Қосынды жалпы гипс ансамблінің барлығы еркіндік дәрежесі бойынша алынғандықтан біз қосынды түрінде аламыз дифференциалдық теңдеуімізді. Мұнда келесідегідей дифференциалдағаннан кейін 2-6 3-ші өрнек бойынша алуға болады. Немесе 2-6 3-ші өрнекті біз 2-6 4-ші теңдеу түрінде жаза аламыз. Яғни оң жағындағы бірінші мүшені теңдіктің сол жағына шығару арқылы біз және де Q нүкте P нүктелердің орнына біз дифференциал түрінде жазып 2-6 4 форманы алуымызға болады. Бұл теңдіктің сол бөлігі Ро-ның толық туындысын береді. Әрі қарай біз канондық теңдеулерді қолданамыз. Яғни біз алдыңғы дәрістерде айтылып кеткен канондық теңдеулердің өрнегін қолдану арқылы біз 2-6 форманы осы қозғалыс теңдеулері арқылы жазамыз. Мына жерде енді P, I нүкте және Q, I нүктені біз гамильтондық функцияның өзгерісі арқылы жазып отырмыз.
Осы қозғалыс теңдеулерінен мынадай қатынасты алуға болады, яғни дифференциалы p и нүктенің және q и нүктенің екінші ретті туындысын беріп тұр, гамильтондық функцияның екінші ретті туындысын беріп тұр, сәйкесінше p және q параметрлері бойынша, айнымалылары бойынша. Олай болса, 2, 6, 5-ті біз жаңағы алдағы 2, 6, 4-ші теңдеудегі теңдіктің оң жағындағы бөлігі 0-ге айналып кетіп отыр екен. Көріп отырғандарыңызда 2, 6, 6-ші теңдеуде 6-ші теңдеуде 0 болып кетіп отыр. Себебі 2, 6, 5-ші теңдеудегі гамильтондық функциялардың алдында біреуі теріс таңбамен, біреуі оң таңбамен шығып отыр да, яғни олай болса олар бірін бірі қосу кезінде бірін бірі жойып жібереді да, сәйкесінше бізде теңдіктің оң жағы 0-ді беріп отыр. Олай болса біз үзіндісіздік теңдеуімізді мына формада ала аламыз. Яғни тығыздықтың уақыт бойынша туындысы бізде барлық n жүйедегі бөлшектердің санының қосындысы бойынша алынған туындыға тең тығыздықтың p және q координаталары бойынша туындыларының қосындысын береді. Яғни 2, 6, 7-ші формада жазуға болады. Немесе q и нүктені және p и нүктені дифференциалдық формада ашып тастақ, ол 2, 6, 8-ші өрнек түрінде жазылады. Әрі қарай біз тағы да канондық теңдеулерді қолдана отырып мынадай өрнекке келеміз. Жаңағы 2, 6, 8-ші өрнегіміз 2, 6, 10-ші өрнекке келтіріп жазуға болады екен. Яғни бұл теңдіктің оң жағы Пуассон жақшасын береді. Немесе қысқаша Пуассон жақшасын тік жақша түрінде ρH деп жазуымызға болады. Пуассон жақшасын кейде фигуралық жақшамен де береді. Бұл операторлардан бұның ерекшелігі болады. Немесе біз 2, 6, 11-ді 2, 6, 12 түрінде де жаза аламыз. Олай болса, бізде үзіндісіздік теңдеуіміз 2, 6, 13-ші формада беруге болады. Яғни Пуассон жақшасы түрінде беруге болады екен. Яғни стационарлық және тепе-теңдік шартында Эйлердің үзіндісіздік формуласынан осылайша Льювилл теңдеуін қорытып алуға болады. Льювилл теңдеуі берілген жүйенің фазалық траекториямен қозғалысы кезіндегі ρ-ның уақыт бойынша өзгерісін сипаттайды. 2, 6, 13 теңдігі орындалу үшін бізде осы теңдіктің әрбір мүшесі сәйкесінше 0-ге теңесуі қажет. Осы шарттар 2, 6, 14-ші шарттар орындалуы керек екен. ρ-ның уақыт бойынша дербес туындысы 0 болған жағдай, фазалық көлемдегі локалдық нүктелердегі тығыздық уақыт бойынша өзгермейтіндігін көрсетеді. Сондықтан фазалық көлемнің әртүрлі нүктелерінде ρ1 тең ρ2 болады. Олай болса, ρ1 және ρ2-ні біз мына формада n бөлінген д-лямбда 1 және ρ2 тең n бөлінген д-лямбда 2 деп алуымызға болады. Мұнда n деп отырғанымыз фазалық көлемдегі бөлшектердің жалпы санын береді. Бұл теңдік фигуративті нүктелердің фазалық кеңістікте қозғалысы кезінде элементар фазалық көлемнің өзгермейтіндігін дәлелдейді. Фазалық нүктелермен толтырылған кез келген фазалық көлем
фазалық траекториямен қозғалғанда өзінің көлемінің формасын еркін өзгерте алады, бірақ оның шамасы тұрақты болып қалады. Люйвилл теоремасына берілген тұжырымдама фазалық көлемнің сақталу принципі деп аталады. Яғни 2-6-14 теңдік әртүрлі ро және аш мәндерінде кез келген энергетикалық қабат үшін орындалады. Алынған қатынастар жалпылама координаталар мен импульстар кеңістігі үшін орындалып, координаталар мен жылдамдықтар кеңістігі үшін орындалмайды. Өйткені статистикалық физикада құбылыстарды зерттеу мақсатында көбінесе канондық айнымалыларды қолданамыз. Люйвилл теоремасының салдары кеңістікте уақыт бойынша қозғалатын фазалық кеңістіктің көлем элементі шама жағынан тұрақты болатындығын, ал мөлшері өзгеретіндігін көрсетеді. Яғни бұл тұжырым статистикалық механиканың негізгі қағидаларының бірі болып саналады. Люйвилл теоремасынан үлестіру функциясының жүйе уақыт өзгергенде тұрақты болып қалатын QI және PI айнымалыларының комбинациясынан тұратын параметрлерге тәуелді болу керек екендігі шығады. Мұндай қасиеттері бар шамалар механикалық қозғалыс интегралдары болып табылады. Яғни үлестіру функциясы осы интегралдарға тәуелді болуы және өзінің де қозғалыс интегралы болуы қажет екен. Сонымен біз дәрісте фазалық көлем элементі үшін элементінің тығыздығының уақыт бойынша өзгерісін сипаттау үшін Эйлердің үзіліссіздік теңдеуінен Люйвилл теоремасын қорытып шығардық. Яғни Люйвилл теоремасына фазалық кеңістікте көлем элементі тұрақты болып қалатындығын өзгермейтіндігін байқадық.